Бүгін Ақсай қаласында ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесі атап өтілді. Бұл көктем мейрамы және Орталық Азия халықтарының жаңа жылы. Осыған орай қала орталығындағы саябақта дүбірлі мейрам ұйымдастырылды. Жиылған қалың жұрттың назарына концерттік бағдарлама ұсынылып, әртістер өнер көрсетті. Аудан әкімі Еркебұлан Ихсанов сөз сөйлеп, барша тұрғындарды мейраммен құттықтады. Наурыз әр шаңыраққа қуаныш пен шаттық әкелсін. Әр отбасымызға құт береке тілеймін. Ұлыс оң болсын, ақмол болсын, мереке құтты болсын, ағайын. Орталық алаңда жергілікті ұйымдар мен мекемелер, компания ұжымдары киіз үй құрып, халыққа наурыз көже мен дәмді бауырсақтарын ұсынды. Барша аудан тұрғындарын ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әрбір шаңыраққа құт береке, ырыс келсін, қайда барса жарқыраған жол болсын. Уважаемые жители и гости Бурлинского района, я искренне поздравляю вас с этим замечательным весенним праздником Наурыз. Я желаю всем добра, мира, любви. Наурыз коты болсын. Тұрғындар аудан өнерпаздарының өнерімен Наурызға арналған мерекелік қойылымын тамашалады. Бурли аудан халқын бүгінгі ұлыстың ұлы күні әз Наурызбен құттықтаймын. Бәрімізге тек жақсылық тілеймін, ақ мол болсын. Наурыздан Наурызға жете берейік. Дәстүрлі ойын түрлері көрсетіліп, балуандармен ауыр гіртастарын көтеретін алып күш иелерінің өнерлері назарға ұсынылды. Ақсайлықтар, бүкіл Бөрлі ауданының халқы, бүгінгі мынау төл мерекеміз, жаңа жыл мерекесі наурыздарын құтты болсын. Ең бастысы, сіздердің барлығыңызға денсаулық, бақыт, жұмыста табыс тілеймін. Елдің тыныштығын, халқымыздың амандығын берсін. Барлығыңыздың да отбасыларыңа тек береке, байлық, дастархандарыңыз тек қонаққа, тойға, қуанышқа жайылсын. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз. Наурыз мейрамы праздновался в этом году масштабно. Погода благоволила жителям города. Солнечная, в меру прохладная погода радовала не только гостей мероприятия, но и его организаторов и участников. В больших, красиво оформленных уютных юртах царила атмосфера казахского фольклора. У каждой, а их было более 10, в казанах жарили бауырсаки, ими и Наурыз көже угощали горожан и гостей города. У нас здесь проходит Наурыз мейрамы. Всех поздравляем, не только жителей города Аксай, всех, так сказать, это мусульманский Новый год. Поздравляем всех, не имеет значения от какой там религии. Желаем всем благополучия, веселого настроения, счастья, семейного, всего самого лучшего, чтобы этот праздник у нас продлевался как можно дольше. И всем людям всего самого хорошего, всех с праздником с города, от города Аксай. С компанией «Аксай Автотранс» поздравляем вас. В самом центре города развернулась почти сказочная история. На лошадях разъезжали батыры, джигиты с собаками породы тазе, танцующие девушки. Расхаживали по парку имени Жангирова. Все они в казахских национальных костюмах притягивали взоры горожан. Повсеместно и в парке имени Жангирова, и по улице Железнодорожной, где были установлены юрты, отовсюду доносилась бодрящая музыка. Праздничное настроение было у каждого, кто находился здесь. Жители города поздравляли друг друга, желали добра и быть здоровыми. До следующего Наурыза. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Баршаңызға тек қана жетістік. Отбастарыңа тіршілік, татулық, жақсы тіршілік. Баршаңызға тек қана денсаулық. Еліміз тыныш, халқымыз, жұртымыз аман болсын деп тілеймін. Тек қана елімізде бейбітшілік болып, бірлікте, жақсы тірлікте өмір сүруімізге баршаңызға тілектеспін. На празднике Наурыз не обошлось и без традиционных спортивных состязаний. Здесь проводились игры по асы-ату, в которые принимали участие и взрослые, и дети. Самые сильные горожане состязались по поднятию гирь. По одной в обе руки, по 24 килограмма каждая. Участвую я в гиревом спорте. Занимаюсь гиревым спортом очень давно. Поднял 32 раза, не знаю, это много или нет, но остальным всем участникам желаю тоже побед больших. С праздником Наурыз, поздравляю всех жителей нашей страны, нашего города. Всем здоровья, счастья и семейного благополучия.
На помосте самые смелые ребятишки тягались друг с другом по борьбе казак-крёса. Тут и там мужчины состязались в армрестлинге и аркан-тарту – перетягивании каната. Возле юрт старейшины демонстрировали казахские национальные обряды и домашнюю работу наших предков. Дорогие жители Бурлинского района и вообще все мусульмане, всех вас поздравляю с праздником Наурыз, с праздником весеннего равноденствия. Пускай во всех семьях, не только мусульман, всех людей в семьях был мир, спокойствие, доброта. Мы сегодня от имени стоматологической клиники «Дентарт» вот возвели такую юрту, наше историческое традиционное дом считается передвижной. Здесь мы показываем разные представления из быта наших предков. Жарятся баурсаки, разливаются по кисе, наурыз-куже, раздаются. И очень радостно на душе, что люди еще такой день прекрасной, погода выдалась. Все гуляют, все празднуют, все радостные. Пускай такое же настроение пребывает всегда. Ынтымақ пен ырыстың, жақсылықтың мейрамы Наурыз тойы қала көшелерінде де ерекше аталып өтті. Ақсай қаласындағы Жамбыл, Талғат Бегелдинов және Қазақстан көшелерінің тұрғындары ұлыстың ұлы күнінде той жасады. Міне бүгін деген бәрі балдар жиналып, ата-аналарына, әжелеріне, нелеріне бәрі дастархан жайып атыр, юрты құрып дастархан жайып атыр, Наурыз мейрамын өткізейік деп. Бәрінізге рахмет, көп-көп балдарымызға, көршілерге, келіндерге, бәріне де көп-көп рахмет. Біздің көшеде Жамбульский көше, мынау деген Жамбульский көшелердің көршілеріміз бәріміз. Құда-құдағайларымыз бар, көршілері бар, Будённый көше, Жамбульский көше, Совхозный көше, Комсомольский көше. Бәрін атынан енді бәрінізді деген Наурызбен құттықтаймын. Екінші Наурызға дейін аман сау болайық. Мейрамен құттықтаймын бәрінде, көп-көп саулық тілеймін. Балдар бәрі өшім тыныштық болсын, бірлік болсын, бірлік бар жерде тірлік бар деді. Осы организовать еткен мені бәріне де рахметін айтам шақырыңа. Мен осы көшеде 60 жыл тұрам ожы. Көше тұрғындары ақ киіз үй тігіп, оны ұлттық бұйымдармен жабдықтап, ұлттық нақышта киініп, Наурыз тойына зор дайындық жасаған. Келген өзге де қонақтарды қарсы алып, төрден орын беріп, Наурыз көже ұсынды. Біздер көршілер болып, былтырдан бері осылай жиналып жүрміз. 8 март жаңағы жаңа жыл мерекесі, көршілер болып, бәріміз бас қосамыз, бірге өткіземіз мейрамдарымызды. Соны балдар көрсін деп, осы Наурыз мейрамды көршілермен ақылдасып, осылай шештік, осылай өткізейік деп. Соны қолдаған осы біздің көршінің жастарына көп-көп рахмет айтамыз. Соны біздің айтқан сөздерімізді жерге тастамай, сіздің айтқаныңызды біз жасайық, сіздер қонақ болып келіңіздер деді бізге үлкендерге. Мына Жамбульский көше, Казахстанский, Комсомольский көшенің жастары өздері шешіп, ақшаларын жинап, осы юртыны құрып, кешеден бері осы қазанның басында бәрі шауып жүр жастарымыз. Сол жастарға тек бақыт тілейміз. Татулығы берік орнаған көршілер таңертеңнен бастап көшедегі мерей дүкенінің алдына киіз үй тігіп, мерекеге орай безендіріп, дастархан жайып, қазақтың ұлттық тағамдарын қойды. Гүлсая апамыз қызмет етіп жүрген келіндерді таныстырып өтті. Біздің көшенің келіндері осы ат салысып кешеден бері жүгіріп жүрген 6 келініміз бар. Солармен таныстырайын сіздерді. Біздің көшенің келіндері осындай келіндеріміз көп болсын, Ару, Дамелі, Мөлдір, Жанар, Жанны, Гүлмир, Толғанай. Осындай келіндеріміз көп болсын, балдары өсіп тек өне берсін. Менде бір батамды берейін, бергенде бата не дейін. Әумин десең маған, Құдай берсін саған, еш жамандық болмасын, қыдыр болсын жолдасын, аман болсын мал басын. Оң жолға қарасаң, алтынан терек орнасын.
сол жағына қарасаң күмістен терек орнасын. Аман болсын, мал басын, дастарханың байлығын берсін, дендеріңіз саулығын берсін. Басыңызға бақ берсін, не берсе де нақ берсін, қырда жүген қыдырды үйлеріңізге алып келсін. Қарындарың тоқ болсын, қайғылерің жоқ болсын, шүбірлеген үйіңізде немереңіз көп болсын. Жаз келіп көңіліміз жай болсын, көргеніміз шаттық той болсын. Абзал осы көрш көлемдер көп болсын, менен батасы болсын. Әумин, Наурыз мейрам құтты болсын. Анаргүл Көшербаева, Майя Мирова, Азамат Бабагужев, Қарашығанақ телеарнасы.